таң, телеэфирде ақпарат уақыты, тізгіншімен Гүлназ Әлімгерей. Ағзасына ауыстырған науқастарға мемлекет тарапынан тегін берілетін дәрі Үндістанда жасалған препаратқа ауыстырылуы мүмкін. Өйткені бұған дейін сатып алып келген түп нұсқа дәрілер тым қымбат. Алайда мемлекеттің бұл ұсынысына ағзасына ауыстырған науқастар қарсы. Елімізде мыңға жуық адам өзгенің ағзасымен өмір сүріп жүр. Олар бөтен ағза қалыпты жұмыс істеу үшін күн сайын дәрі ішеді. Енді оны өзге дәрімен алмастырса, әлсіз денеге кәрі кері әсерін тигізе ме деп қорқады. Тараптар түйткілді тақырыпты таразға салғанмен нақты бір шешімге келген жоқ. Центр экспертизы лекарственных средств. Сараптау орталығы бұл дәрінің сапасы құрамы жағынан алдыңғы дәрімен бірді екенін дәлелдей алады. Оның үстіне, егер түп нұсқа дәрін алсақ, 550 миллион, ал үндістандық дәрі екесе арзан, 250 миллион жұмсаймыз. Қазір мәселенің мән-жайын анықтап, сарапшылармен пікір алмасудамыз. Алдағы бір аптаның ішінде нақты шешімі шығады. Зергерлер мен қолөнершілердің басын біріктіріп, бұйымдарын брендтеу керек. Сонда тауардың танымалдылығы ішкі ғана емес, халықаралық нарықта да артады. Осыған орай Астанада брендтеу бағдарламасы бастау алды. Жалпы қазір әргім өз бетінше әрекет етіп, туындыларын жарнамалап жүр дейді Қазбрендс қоғамдық қоры. Ал бұйымдардың сапасын анықтайтын ортақ талаптар түзіп, бір стильде брендтелу енгізілсе, тауардың өтімділігі артады. У нас есть задача подготовить специалистов брендмейкеров. Біздің брендмейкер мамандарын дайындайтын мақсатымыз бар. Олар консалтингтік көмек көрсетсе дейміз. Әрине, біз осы сұрақтың әдістемелік жағын шешуге талпындық. Сол себепті екі мықты әдіскердің кеңесіне жүгіндік. Енді анықтамалық кітап жасап шығарамыз. Сондай-ақ, үздік қолөнершілерді анықтайтын жобаға жет. Өйткені тарихты таңбалап, мәдениетіміз бен салт-дәстүрімізді темір, ағаш, не мата бетіне бейнелейтін солар ғой. Атырауда жылына 6000 тонна металл құрылғыларын шығаратын зауыт іске қосылды. Жоба құны 2 миллиард 650 миллион теңге. Жаңа нысанның көмегімен жоғары сапалы темір өнімдерінің өндірісін арттыру көзделіп отыр. Роботтық дәнекерлеу кешен арқасында ірі мұнай компанияларына қажетті темір, бұрғылау құрылымдары мен күрделі металл конструкцияларын өндіруге мүмкіндік бар. 5 жыл бұрын отандық инвесторлардың қаржысына салынған кәсіпорын инженерлері бастапқыда мұнай бұрғыларын жасап жүрген. Уақыт өте келе бұрғылау кешендерін құрастыратын деңгейге қол жеткізді. Жүгенмен сервис мекемесінде 2014 жылдан бастап дәнекерлеу цехында аға мастерлік жұмыс істеймін. Қазіргі таңда біздің дәнекерлеу цехымыз бұрғылау станоктарының жаңағыдай құйылмыш қазандарын дайындаймыз. 2017 жылдан бастап дәнекерлеу технологиялары жаңадан енгізіліп жатыр. Үлкен жаңадан жаңағыдай станоктарымыз алынып жатыр, дәнекерлеу роботтары алынып жатыр. Үлкен ойымыз, жаңадай мақсаттарымыз бар. Алматыда террорлық акт жасауға үндеген бір топ азамат құқық қорғау органдары мен мемлекеттік құрылымның өкілдеріне шабуыл жасамақшы болған. Әлеуметтік желі арқылы жиһатқан деген қарулы топ 29 қарашада құрықталған. Ішкі істер департаментінің мәліметінше Жұмағұлов, Өміров, Әбішев есімді күдіктілер 2 айға қамауға алынған. Тергеу барысында олардың полиция қызметкерлеріне қоңырау шалып, отбасы мүшелерін қорқытуды жоспарлағаны белгілі болған. Сондай-ақ камуфляж мен бетперде киіп мемлекеттік органдардың басшылары видео үндеу жолдағалары келген. Жұмағұлов есімді азамат жеке кәсіпкерлерден ақша бопсалайтын қылмыстық топ құрып, сол ақшаға Қырғызстаннан қару әкелуді де ойластырыпты. Бұндай іс-әрекеттерді жүзеге асыру мақсатында олар көптеген ұялы телефон және олар тиесілі сим карталарды емденбекші болған. Сол үш азаматтың бірі сотталған, өте ауыр қылмыстар жасаған үшін адам өлтіру дерегі де бар екен. Барлығы жұмыссыз. Челябинск облысындағы Росатом корпорациясына тиесілі маяк кәсіпорын зерттеген ведомствоаралық комиссия қоршаған ортадан рутенийдің шектен тыс мөлшерін тапқан жоқ. Өндіріс орны да қалыпты жұмыс істеп тұр. Бұл туралы Мәскеу қаласында өткен баспасөз мәслихаты кезінде комиссия өкілдері мәлімдеді. Мамандар қыркүйек қазан айлары аралығында бірқатар Еуропа елдері мен Ресейдің оңтүстік Орал аймағында байқалған рутений мөлшері атмосферада жанып кеткен жер серігінен таралған болуы мүмкін дейді. Алайда бұл тек болжам ғана.
Осылайша рутинидің қайдан таралғаны белгісіз болып тұр. Енді бұл мәселені түпкілікті зерттеу үшін Ресей үкіметі тағы бір комиссия құрмақ. Шамамен осыдан бір ай бұрын бірқатар батыс елдерінің ақпарат құралдары Еуропаны Ресейден немесе Қазақстаннан келген радиоактивті бұл торлады деп хабарлаған. Алайда еліміздің энергетика министрлігі радиоактивті рутинидің Қазақстанда шығарылмайтынын және қолданыста да жоқ екенін мәлімдеген. Когда концентрации столь мизерные, егер ауада зиянды заттардың болмашы ғана концентрациясы байқалса, оны енді детективтер зерттеу керек шығар. Себебі адамға немесе қоршаған ортаға залал келетіндей заттар таралса, онда барлық елдің радиациядан қорғану қызметтері өре түрегелер еді. Біз байқаған рутений мөлшері арнай зерттеуге немесе шара қолдануға болатын мөлшерден мың есе төмен. Сондықтан жұртты дүріктіруге негіз жоқ. Қазақстан халқы ассамблеясының жомарт жан төсбелгісі алғаш рет табысталды. Мемлекет басшысы тағайындаған награданы еліміздің түкпір-түкпірінен келген 20-ға жуық меценат алды. Қайырымдылық керуені республикалық акциясының аясында ұйымдастырылған меценаттар форумында өзге де қайырымдылық жасаған жандарға құрмет көрсетілді. Жалпы биыл меценаттар 1,5-ға жуық игі шара ұйымдастырған. Салтанатты рәсімге парламент мәжілісінің ассамблеядан сайланған депутаттар мен қоғам белсенділері қатысты. Олимпиада чемпионы Бақтияр Артаев Юнайтедтің Қазақстандағы елшісі мандатын алды. Юнайтед Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы СПИДке қарсы халықаралық ұйым. Елші денсаулыққа құқығым бар деген атаумен өткен акция барысында таныстырылды. Акция кезінде аурудың алдын алу мен күресу жолдары жазылған үнпарақшалар таратылып, плакаттар ілінді. Сондай-ақ келушілер анонимді түрде тест тапсырып, қанында ЖИДС шықпасының бар жоғын анықтауға мүмкіндік алды. Салауатты өмірі салты насихатталған шара соңы концертке ұласты. Айта өтейік, кейінгі жылдары елімізде СПИДке шалдыққандардың қатары күрт көбейген. Биылдың өзінде аталған ауруды 218 астаналық жұқтырған. Жалпы қай бағытта жұмыс істесе керек, қай бағытта ауырқамау үшін қандай ем қабылдау керек, қай жерге бару керек, осы бағыт бойынша жұмыс жасаймыз және көпсін спортпен айналысуға және де біліммен айналысуға есіктер көбіне ашық әрекет жасаймыз. Өйткені қол бос емес адам ол көбінесе жаман іс әрекеттерге бара бермейді. Ұлттық академиялық кітапханада «Үш қоңыр» атты кітаптың тұсауы кесілді. Үш тілде жарық көрген кітапта елбасының туған өлкесі мен оның тұмса табиғаты суретпен берілген. Жинаққа қазақстандық 70 қылғалам шеберінің еңбегі енгізілді. Сондай-ақ кітаптан елбасының ата қонысына қатысты қанатты сөздері мен жүрек жарды лебіздерін оқуға болады. Негізгі мақсатымыз мына бейнелеу өнері арқылы Қазақстан тарихын көрсетіп, қазақ халқының тарихын көрсетіп, елбасының өмірбаянын көрсетіп. Республикалық академиялық неміс драма театрының ұжымы Бельгия астанасында Мұхтар Әуезовтің «Қарагөз» спектаклін неміс тілінде қойды. Қойылым өзге жігітке атастырылып, сүйгеніне қосыла алмай өмірден құса болып өткен «Қарагөздің» тағдыры жайлы. Әлем мәдениетінің алтын қорына енген Әуезовтің классикалық туындысын режиссер Наталья Дубс еуропалықтарға заманауи үлгіде ұсынды. Туындыдағы махаббат, сезім арпалысы, қазақтың дәстүрі мен сөз өнерінің көркемдік қуаты бидің әсем қимыл ырғақтарымен шебер жеткізілді. Біз бұл жобаны 4 жыл дайындадық. Мұхтар Әуезов туындысының көркемдігін, тереңдігін сақтап, бидің элементтерін қосқанымызда поэтикалық және хореографиялық қимылдың үйлесімді синтезі шықты. Біздің театрды Қазақстанның театр мәдениетінің жоғары екенін шетелдіктерге танытуға лайық деп тапқан мәдениет және спорт министрлігіне алғысымыз шексіз. Бұл спектакльде Қарагөздің тағдыры жүрегімді тебірентті. Ескі түсініктің, салттың құрбаны болған ғашықтардың мұңын, бір-біріне деген сезімін қазақ әртістері би арқылы керемет жеткізді. Осындай әлемдік деңгейде қойылымды Брюссельге әкеліп қойғандар үшін әртістерге басым деймін. Әзірге айтарымыз осы, сағат түскі бірде жаңалық күтіңіздер.